Жалғастырайық. Қаратау қаласында қатты желден зардап шеккен 8 көпқабатты үй мен қалалық әкімдік ғимаратының шатырын жөндеу бойынша жұмыстар басталды. Ол бойынша бір мердігер компания өз жұмысына кірісіп кетсе, бүтін тағы бір 6 мердігермен жиын өтеді. Қазіргі кезде 4 бригада Қаратау қаласы бойынша электр желілерін қалпына келтіру жұмыстарын атқаруда. Жылу көзі болып табылатын игілік қазандығы штаттық режимде жұмыс істеп, шаһар тұрғындарын жылумен қамтамасыз етуде.